Армысыздар, Алматы арнасының эфирінде кешкі жаңалықтар студияда Сая Меңдеке. Бүгін жаңалықтардан көретіндеріңіз. Солтүстік Қазақстанда құс тұмауы өршіп, қырылған құстың саны 164 мыңға жеткен. Өңірдің тағы қанша елді мекені карантинге жабылды. Бастапқыда біз мәйіттерді өрттеп жүрдік, кейін жаппай қырылып жатқасын үлгермей, өлген қаздарды көміп тастап отырдық. Жабайы аралда тұратындай сезінеміз. Қарапайым өркенет белгілерінен жұрдай болып отырған нұрсұлтандықтар жайлы өмірге қашан қол жеткізеді? Құдды бір адам аяғы баспайтын аралда тұратын сияқтымыз. Мәселемізді ешкім елемейді. Барыс хоккей клубында коронавирус жұқтырғандар саны өсіп жатыр. Қанша спортшымыз қауіпті індетке шалдығып, үлкен спортты қоя тұруға мәжбүр. Бұл індетті балалар мен қарапайым адамдар ғана емес, денсаулығы мығым спортшылар да жұқтыруда. Алматыда жетімдер үйлері неліктен сүрілді? Онда тәрбиеленген жеткіншектер қай жерде қоныс тапты? 15 жыл ішінде балалар үйіндегі жеткіншектер саны 5 есеге азайып, жақсы нәтижеге қол жеткіздік. Димаш Құдайберген Джеки Чанның фильміне саундтрек орындады. Жаңа кинотуынды қалың көрерменге қашан жол тартады? Бүгін ел президенті Қасым-Жомарт Тоқаев жұмыс сапармен Алматыға келді. Мемлекет басшысы қалалық клиникалық жұқпалы аурулар ауруханасының жаңа филиалымен танысып, дәрігерлермен кездесті. Заманауи медицинаның барлық талаптарына сай келетін госпиталь пациенттерді қабылдауға сақадай сай. Сондай-ақ жұмыс сапар аясында президент қаланың индустриялық және инфрақұрылымдық әл-ауқатына зер салып, бірқатар маңызды нысандарды аралады. Толығырақ Наскен еркін айтып береді. Алматыға жұмыс сапарымен келген президент Қасым-Жомарт Тоқаев алдымен Изатима Жекенова атындағы қалалық клиникалық жұқпалы аурулар ауруханасының жаңа филиалымен танысты. 500 адамға арналған аурухана заманауи медициналық құрылғылармен қамтамасыз етілген. Дәрігерлер пациенттерді қабылдап, дер кезінде нақты диагноз қоюға баса назар аударып отыр. Ол үшін бөлек кіреберіс жасалған. Жедел жәрдеммен келіп түскен науқастар бірден мынадай арнайы палаталарға жатқызылады. Бұл жерде сондай 8 бокс бар. Келіп түскен пациенттерге барлық медициналық көмек көрсетіледі. Бұл әдіс инфекцияның өзге адамдарға шығып кетпеуі үшін жасалған. Мұндағы әр төсек қасында оттегімен қамтамасыз ету жүйесі орнатылған. 45 қарқынды емдеу палатасы, 48 жасанды желдендіру аппараты, компьютерлік томография, коронавирусты анықтау зертханасы, яғни ПТР орталығы бар. Дәрігерлердің саны біздер аурухана ашылып және келесі толқын болғанға қатысты көп дәрігерлерді дайындадық. 580 штаттық орын бар, осы жерде соның іші 105 дәрігер. Бүгінгі күнге дәрігерлердің барлықтары жұқпалы ауруларға көмек көрсету сұрақтарының бәріне дайын. Қасым-Жомарт Тоқаев дәрігерлермен жүздесу барысында ұлттық денсаулық сақтау саласын одан әрі дамыту, медициналық мекемелерді қажетті құрылғылармен жабдықтау, төсек орын мен инфрақұрылымды жаңарту, сондай-ақ дәрігерлердің еңбекақысын арттыру мәселелеріне тоқталды. Ставится задача в 2023 году. 2023 жылға қарай медицина қызметкерлерінің еңбекақысын бүкіл экономикадағы орташа жалақыдан 2 есе жоғары деңгейге жеткізу міндеті қойылады. Алғашқы медициналық санитарлық жәрдем беру ісін дамытуға баса мән беріледі. Өкінішке қарай біз бұл салаға уақытында назар аудармадық. Эпидемия мұндай іс-қимылдардың қате екенін көрсетті. Қазір жіберген қателіктерге дұрыс көңіл бөліп, оларды түзетуіміз керек. Әрине, медицина әрдайым басты назарымызда болады. Кездесу соңында мемлекет басшысы пандемияға қарсы күресте дәрігерлердің ерекше үлесін атап өтіп, алғыс білдірді. Президент коронавирустың жаңа толқыны келер болса, дайын болуымыз керектігін атап айтты. Коронавирус деген өте қауіпті індет. Еуропада болсын, Америкада болсын, қазір екінші толқын пайда болып жатыр. Бізде де екінші толқын пайда болуы мүмкін. Біз үшін үлкен сынақ болды. Біздің еліміз татулықтың арқасында осы сынақтан абыроймен өттік. Келесі кезекте Қасым-Жомарт Тоқаев индустриялық аймақтағы жеңіл көліктер шығаратын Hyundai Trans зауытының ашылуға дайындығын тексерді. Іргетасы былтыр көктемде қаланған зауыт қазанның 15-сінде толықтай іске қосылмақ. Пайдалануға берілгеннен кейін бірінші кезеңде жылына 30 мың, екінші кезеңде 45 мыңға дейін машина жасалады. Сөйтіп 700 адамға арналған жұмыс орны пайда болмақ.
Бұл жерде шанақты жаңағы дәнекерлеу және шанақты бояу операциялары істелінетін болады. Қазіргі кезде 45 оңтүстік Кореядан келген маман жұмыс істеп жатыр бізде. Біздің мамандарды дайындап жатыр. Әр операциядан кейін әр цехта әдейге бөлінген бір пост бар. Сол постта жаңағы шығарылған көліктің сапасы тексеріледі. Осы тұста мемлекет басшысы кәсіпкерлікті қолдау мәселесін талқылап, бизнеске еркіндік қажеттігін алға тартты. Вы знаете, что в своем послании... Мен өз жолдауымда еліміздегі кәсіпкерлікті дамытуға ерекше мән бердім. Әсіресе бизнестің кәсіпкерліктің дамуына мемлекеттік органдар тарапынан келтірілетін кез келген кедергі елімізге қарсы жасалған қылмыс ретінде қаралатынына арнайы тоқталдым. Нарықты монополистерден тазалау керек. Барлық лайықты кәсіпкерлердің біздің нарыққа еніп еркін жұмыс істеуіне мүмкіндік беру қажет. Сонда ғана экономика еркін дами алады. Президентке әйнекпен алюминийден жасалған энерготиімді сәулеттік қасбеттер өндіретін кәсіпорын таныстырылды. Мұнда 250-ден астам жұмысшы еңбек етуде. Құрылыс материалына сұраныс көп болғандықтан тағы 150-дей маман керек, деді мұндағылар. Жалпы индустриялық аймақта жыл соңына дейін құны 85 миллиард теңге болатын 10 жобаны жүзеге асыру жоспарланып отыр. В ближайшее время қазір өнімдерді Өзбекстанда да өндіруді жоспарлағанбыз. Сол үшін арнайы тендерге де қатысып жатырмыз. Сондай-ақ сұраныстың көптігінен 2-3 ауысымдық жұмыс жүйесіне көшпекпіз. Құрылғылардың бәрі жаңа. Сондай-ақ бірнеше жылдан бері қайта жөндеуге жабылған Алмалы сауда ойын-сауық кешенінің жерүсті алаңы қолданысқа берілді. Кешен еліміздегі жалғыз жерасты сауда ойын-сауық орны саналады. Мы сделали здесь двойное усиление. Біз кешенің сейсмикалық жағдайын екесеге дейін бекіттік. Іргетас мықты ұстап тұру үшін 1500 метр бетон құйылды. Сосын орталықтың бел ортасына беріктігін арттыру мақсатында карбон ленталарын орнаттық. Қазір нысан 10 балдық жер сілкінісіне төтеп бере алады. Сонымен қатар мемлекет басшысы Сен атты заманауи музыкалық және шығармашылық орталықтың жұмысын көрді. Мектепте шу естіртпейтін арнайы материалдардан жасалған музыкалық сыныптар, түрлі дайындық залдары мен жастардың шығармашылық қабілетін дамытуға арналған барлық жағдай бар. Жуырда тағы 2 көпсалалы оқушылар сарайы, бірнеше дене шынықтыру және сауықтыру кешенін салу жоспарланған. Қазақстан Республикасы президенті телерадио кешенінің көмегімен Наскен Еркін, Арсен Сандыбаев, Алматы телеарнасы. Сондай-ақ бүгін президент Қазақстандағы өлім жазасының алынып тастауына қатысты пікірін білдірді. Мемлекет басшысы конституцияға өзгерістер енгізудің қажет еместігін айтты. Өйткені елде мораторийдің арқасында өлім жазасы жоқ. Қатаң жазалау туралы бұл заң Қазақстан Республикасының тұңғыш президенті елбасы Нұрсұлтан Назарбаевтың жарлығымен 2003 жылы желтоқсанда қабылданып, 2004 жылдың 1 қаңтарынан бастап күшіне енген болатын. Буквально на днях состоялось присоединение ко второму факультативному. Жуырда ғана Қазақстанда өлім жазасынан бас тартуды қарастыратын екінші факультативті хаттамаға қосылу жөнінде шешім қабылданды. Тек конституцияда қарастырылған екі ғана болмашы ерекшелік бар. Бірақ олар факультативті хаттаманың талабына толық сай келеді. Сондықтан ата заңымызға ешқандай өзгеріс енгізу қажет емес. Президент экономикалық шаралармен қатар қоғамды одан әрі демократияландыру ісін дамыту қажеттілігіне тоқтады. Бұл бағытта атқарылған істер де аз емес. Атап айтқанда партиялардың қызметіне, бейбіт жиындар мен шерулерді өткізуге қатысты жаңа заңдар қабылданды. Алматы облысында пойыз бен автобус соқтығысқан Шамалған станциясы маңында жер үсті өткелі халық игілігіне берілді. Бүгін облыс әкімі Амандық Баталов көпірді салтанатты түрде ашты. Жаңа нысан қауіпсіздік мәселесін шешеме? Тұрғындардың пікірі қандай? Өмір Әнуарбек тарқатады. Бұл бір жыл бұрын болған оқиға. Жантүршігерлік жағдай талай жұрттың қабырғасын қайыстырды. Былтыр 15-ші қыркүйек кешкі уақытта Шамалған станциясында пойыз рельсте тұрып қалған автобусты жоғары жылдамдықпен келіп бүйірінен соққан. Апаттан автобус жүргізушісі мерт болып, 3 адам ауыр жарақат алды. Сол кезде Жібек жол ауылының тұрғындары тез арада көпір салып беруді талап еткен болатын. Өйткені бұл жерде бұдан басқа да апаттар орын алып келген. Бүгінде қауіпті аймақ атанып кеткен жерге жерүсті өткелі салынған. Көпірдің ашылу рәсіміне келген Алматы облысының әкімі Амандық Баталов жұртты құттықтап, қауіптің беті қайтқанын айтты. Бұл жердегі адамдар қиналып, қаза болғанда жағдай болды. Қазір мынау жұмыс бітіп, жиналып соның ашылуына келіп отырмыз бәріміз. Мен сол кезде
уәде бергем. Біз өзіміз жергілікті бюджеттен мынандай көпір жасап береміз халық үшін деп. Облыс әкімі берген уәдесінде тұрды. Жобалық сметалық құжаттамалар мен қаржы бөлу жұмысын тездетіп, бір жыл ішінде құрылысты аяқтады. Жібек жолы жұртының көптен күткен көпірі бұл. Өтпелдің биіктігі 9 метр, ұзындығы 60 метрге жуықтайды. Мұнда кембағал жандарға да жағдай жасалыпты. Оларға арналып арнайы лифт орнатылған. Толықтай отандық өнімнен құрастырылған көпірдің құны 364 миллион теңгеден асады. Жергілікті тұрғындар көпірдің салынғанына дән риза. Өтпелдің барына қуанышты екендерін айтып, жауаптыларға алғыстарын жаудырды. Перейде түрлі-түрлі жағдайлар болды. Сол жағдайын бәрін ескерпіне көпір салды әдемі. Бүгін жаңа ашылу болды деп, ашылуына келіп көрдік, әдемі керемет. Халқымызға көпір салып беріп атырпты, жақсы өтіп атырпты, аманшылық болсын. Неке бүгінде осы Жібек жол ауылының бойына жаяу жүргіншілердің қауіпсіз өтуіне қолайлап көпір салынып отыр. Біз баршамыз қуаныштымыз әрине. Мұнда көпір салынғанымен мәселе толық шешілмеген. Алматы облысы әкімі Амандық Баталов бір шақырым жерде үлкен жолайрық салынып жатқанында еске салды. Яғни бұрынғы жерден көлікте адам да өтпейтін болады дейді жауаптылар. Осы жерде көп авария болады, по концентрациям ДТП дейді ғой. Сол үшін қазір мына осы жерден бір километр жерде үлкен развязка салынып жатыр. Осы үлкен развязка салынғаннан кейін мына переезд жабылады, осы жерді бәрі қоршалып тастайды. Сонда адамдардың бәрі только осы пешеходный переходтан жолдың арғында. Мынау осы жер осы ауылды екіге бөліп отқан жер. Өтпелдің ашылғанына қарамастан көпшіліктің көпірмен емес үйреншікті шойын жолмен өтіп жатқанын әлі де байқауға болады. Жаңа көпірге үйренуге біраз уақыт керек сыңайлы. Айта кетейін, нысан облыстық тұрғын үй коммуналдық шаруашылық меншігіне беріледі. Өмір Әнуарбек, Арсен Сандубаев, Алматы телеарнасы. Карантин кезінде орта есеппен қызмет көрсету саласында 800 мыңға жуық кәсіпкер зардап шекті. Бұл туралы Ұлттық кәсіпкерлер палатасының басқарма төрағасы Абылай Мырзахметов мәлімдеді. Жарияланған деректерге сәйкес 500 мыңнан астам кәсіп иесі жұмысын уақытша тоқтатқан. Алтамыздың ортасынан карантин талаптары жеңілдетілгеніне қарамастан, әлі де 200 мыңнан астам кәсіпкер шаруасына кірісе алмай отыр. Ол 200-нің ішінде рұқсат бергені де бар. Мысалы, мына асхана саласын алайық, егер общепит дейміз, яғни асханалар, мейрамханалар, олардың көбісі тек қана мына банкет, тойханалар ғана тоқтап тұр. Ал рұқсат берілгеннің өзінде де, рұқсат бергенде, оларға рұқсат бергенде жа санитарлық нормада көрсетілген. Яғни сіз қазір далада қызмет көрсету мүмкін емес, уже суық айлар келіп жатыр. Яғни мейрамхананың ішінде қызмет көрсетеді, бірақ ішінде 30-50%-ға дейін шектеушілік бар. Сонда кәсіпкер өзінің есебіне қарап ойлайды. Егер 30% болса, ол өзінің алып отқан жаңағы барлық шығын өте алмайды. Сонымен қатар кәсіпкерлер палатасының басшысы Қазақстанда жаңа салық кодексі енгізілетінін айтты. Ол норма үкіметпен бірлесе отырып жасалатынын түсіндірді. Мемлекет басшысы 2021 жылдан бастап қарапайым түсінікті жаңа ережені цифрлық негізде дайындауды тапсырды. 2021 жылы көп жұмыс жасайтын бизнес салаларын бір бағытқа негіздеуіміз керек. Жаңа салық кодексін енгізген жөн. Оны оңтайлы ету үшін толық қайта қараған дұрыс. Мемлекет басшысының тапсырмасына сәйкес бизнес қоғамдастықты тарта отырып, Ұлттық кәсіпкерлік палатасы үкіметпен бірлесіп, салық кодексі және қосалқы заң актілеріне тексеру жүргізуге қатысып жатыр. Ал Барыс хоккей клубында коронавирус жұқтырғандар саны 19 адамға жетті. Бұл Денсаулық сақтау министрлігінің ресми хабарламасы. Команда әкімшілігімен 40 ойыншыға профилактикалық тексеру жүргізілген. Олармен тағы 29 адамның байланыста болғаны анықталды. Барлығына Барыс арена стадионына кіруге тыйым салынған. Қазір командадағы коронавирус жұқтырған 19 адамның бәрі ауруды симптомсыз өткеріп жатыр. Өздеріңіз көріп отырғандай, бұл індетті балалар мен қарапайым адамдар ғана емес, денсаулығы мығым спортшылар да жұқтыруда. Бұдан бөлек ресми өкіл Қазақстан мектептерінде COVID-19-ға шалдыққан балалардың жағдайы туралы ақпарат берді. Айта кетейік, солтүстік Қазақстан облысының мектептерінде коронавирус ауруын жұқтырудың 12 жағдайы тіркелді. Індет 8 білім ордасынан анықталған. Бүгінгі уақытта Қазақстанның екі өңірінде бірнеше мектептерде және бір балабақшада 16 баладан коронавирустық инфекция табылды. Осы оқу орындары мен балабақшалар жабылды. Сіздер білесіздер, өзінің ережесі бойынша 14 күнге барлық сол мектепте жұмыс істейтін мұғалімдер, тәрбиешілер,
және балалардың отбасындағы мүшелері түкіл ПЦР тестін тапсырып бақылауға алынды. 14 күнге үйлерінде изоляцияға қазір уақытта жабылды карантиндік изоляцияға. Енді әлемдегі ахуалға ойыссақ. Еуропаның 10 мемлекетінде коронавирустың екінші толқыны басталды. Жергілікті дәрігерлер мен билік өкілдері осылай деп дабыл қағып жатыр. Соңғы мәліметтер бойынша Ұлыбритания мен Францияда вирусты жұқтырғандар саны күрт өскен. Мәселен, Францияда соңғы тәулікте 16 мың адамнан қауіпті індет анықталған. Осыған сәйкес жергілікті билік жаңа шектеу шараларын қайтадан енгізуге мәжбүр. Мамандар жақын арада аймақтың денсаулық сақтау саласы қиын жағдайға тап болуы мүмкін деп отыр. Ал Ұлыбританияда бір тәулікте 6 мыңнан астам адамнан қауіпті індет табылып, 40 адам кесел кесірінен көз жұмған. Еуроодақ әлемнің көптеген елдерінде індеттің күшеюіне байланысты шұғыл шараларға дайын болуға шақырды. Әйтпесе көктемдегі жағдай қайталануы бек мүмкін деп отыр. Бұл ретте біздің еліміз үшін де арқаны кеңге салатын кез емес. Қауіпті індеттің екінші толқыны болжанып отырғандықтан еліміздің денсаулық сақтау министрлігі дайындық жұмыстарын қазірден бастап кетті. Дегенмен елімізде өкпе қабынуын жұқтырғандар саны әлі де азаймай тұр. Бір тәулікте 231 адам пневмонияға шалдығып, бір науқас көз жұмды. Жалпы пандемия басталғалы 107590 адам коронавирус жұқтырып, 1715 отандасымыз індеттің құрбаны болды. Ресми ақпаратқа сәйкес қауіпті дерттің ілмегіне Нұр-Сұлтан мен Алматы қалаларында 28 мыңнан аса адам іліккен. Коронавирустен айыққандар саны бүгінде 102360-қа жетті. Солтүстік Қазақстанда құс тұмауы әлі де өршуде. Салдарынан тағы 7 ауыл карантинге жабылды. Енді облыста жалпы блок бекеттер қойылған елді мекендердің саны 18-ге жетті. Ресми мәліметтерге сәйкес бүгінгі күні Қазақстанның солтүстігінде 164 мың құс қырылып қалған. Нина Шабанова Якорь ауылының тұрғыны. Шағын шаруашылықпен айналысады. Сөзінше, құстарын витаминдермен емдемек болыпты. Бірақ ол әрекеті ешқандай нәтиже бермеген. Құс тұмауына шалдыққан қаздар 10 сағаттың ішінде өліп қалады дейді. Мы сначала сжигали их. Біз қазды өсірумен 5 жыл айналысамыз. 31 тамыздан бастап құс қырыла бастады. Бұрын шамамен 6000 бас қаз болды, 5000-нан астамы өлді. Бастапқыда біз мәйіттерді өрттеп жүрдік. Кейін жаппай қырылып жатқасын үлгермей, өлген қаздарды көміп тастап отырдық. Бұл солтүстік Қазақстан облысындағы жағдай. Құстар міне шапта болды, бірінен соң бірі қырылып жатыр. Наталья Кичиинаның 76 қазы мен 105 тауығы қырылып қалған. Қазір ол сағат сайын өлі құстарын жинаумен әлек. Ешкім келмеді. Бәрімен өзім айналысып жатырмын. Құстарым қас қағым сәтте өліп жатыр. Әсіресе 3-4 айлық балапандар. Үлкендерін сойып үлгердім. Бүгінгі солтүстік Қазақстан облысы бойынша 18 елді мекен эпидемияға байланысты карантинге жабылды. Жоғары патогенді құс тұмауының типі H5. Індет құстан адамға жұқпайды деп сендіреді мамандар. Дегенмен сақтық шарасы артықтық етпейді. 85 мыңнан астам құс вакциналанды. Жалпы осы жұмыстарға 209 ветеринарлық мамандар жұмылдырылған. Елеріне өтемақы төлеу үшін алып қойылатын және жойылатын құстардың орташа айлық нарықтық құнын айқындауға облыстық комиссия құрылды. Қазіргі таңда вакцинация жұмыстары жүргізілгеннің себебінен құс иелерін өз меншігіндегі бар құстарды малдәрігерлік мамандарға вакцина егуге беруге сұраймыз. Жалпы өңірдегі меншіктің барлық санаттарында 164175 құс қырылды. 14384 дерек қосалқы шаруашылықтарда және 150 мыңға жуығы құс фабрикаларында орын алған. Соңғы рет құс тұмауы солтүстік Қазақстанда 2005 жылы тіркелген болатын. Индира Хатқызы, Қуаныш Әлтенов, Алматы телеарнасы, солтүстік Қазақстан облысы. Өзімізді аралда тұратындай сезінеміз. Жол мен ауыз су тапшылығы, жарықтың болмауы, қоғамдық көліктің қатынамауы сияқты тауқымет тартып келе жатқан нұрсұлтандықтар осылай деп арнамызға шағымданды. Жергілікті билік органдарының табалдырығын тоздырып шаршаған жұртшылық проблемаларымызды еститін құлақ жоқ дейді. Құты қашқан Әл-Фараби көшесі тұрғындарының қордаланған мәселелерін тілшіміз Асылбек Тойбек тыңдап қайтты.
Басқаладағы Әл-Фараби атындағы көшенің тұрғындары өркенеттен жырақ қалдық деп жанай қайларын жеткізді. Бұл аумақта тұрғындардың басым бөлігі қариялар. Суды колонкадан тасып шет. Ольга Никоненко 20 жылдан астам уақыт ауызсудың үйден ағып тұруын армандап келеміз деп мұңаяды. Көлік ағыны көп жолды кесіп, үйінен алыста орналасқан су құбырынан тіршілік нәрін тасуға мәжбүр. Сорақысы, ауызсудың ақысы әр айда әртүрлі келеді екен. И никак. Өздерін тартып алыңдар, дейді суды. Бір қызға ауылдың өзінде үйлерінде су бар ғой. Біз елордада тұрсақта адам сияқты жуынып төлейтін суымызға қол жеткізе алмай отырмыз. Зейнеткерлер құбыр тарту үшін қомақты қаражатты қайдан алсын? Просто здесь за людей не считают. Бізге коммуналдық шығындарды есептейтін бақылаушылар да келмейді. Өткен айда мысалы жарық үшін 1000-1500 теңге артығымен жазған. Қалай есептейтінін түсінбейміз, сол үшін үнемі дау туады. Құдды бір адам аяғы баспайтын аралда тұратын сияқтымыз. Мәселемізді ешкім елемейді. Өздерін аралда тұратындай сезінетін тұрғындардың айтуы бойынша жақында тұрғын үйдің бірін жалын шарпығанда өрт сөндірушілер мекенжайды таба алмаған. Сөйтсе, елордада тағы бір ауданда Әл-Фараби атындағы көше бар екен. Мұндағы халықтың сөзінше тізе берсе мәселе шаш етектен. Соның бірі көшеде жарық бағаналары атымен жоқ. Тұрғындар аялдамаға, дүкенге, ал оқушылар мектепке бару үшін осы қалың ағаштың арасымен өтеді. Тіпті тұрғындардың айтуы бойынша бұл жерде адам мүрдесі де табылған екен. Әсіресе қазіргі қас қарайған мезгілде қауіпіміз күшейді деп шағымданады тұрғындар. Бұл жерді жарықтандыруды жақын күндері, ал ауыз су мәселесін келесі жылы шешеміз деп сендірді Байқоңыр ауданы әкімінің орынбасары Жасұлан Байжанов. Жарықты алдағы апталарда шешеміз. Қазір артық ағаштарды кесіп тастап жатырмыз. Жұмыстар аяқталған соң жобамыз бойынша 2 аптаның ішінде жарық тартып береміз. Ал ауыз су құбырларын тартуға келетін болсақ, күрделі проблема. Өйткені ол аумақта қалалық су жүйелері жүргізілмеген. Сондықтан жақын маңдағы жеке су жабдықтаушы компаниямен келіссөздер жүргізіп, орталық су жүйелеріне қосу мәселесі шешіліп жатыр. Егер оңтайлы шешімін тапса, алдағы жылы сумен қамтамасыз етеміз деп ойлаймын. Аталған көше тұрғындарын мезі қылған тағы бір мәселе – ойқы-шойқы жолдар. Жедел жәрдем, такси көліктері жете алмай қиналады екен. Ал әкімдіктегілер бұл проблеманың да түйінін келесі жылы тарқатылатынын айтты. Жол төсеу жұмыстары жоспарларында қарастырылған көрінеді. Дәлірек 2021 жылы бюджетте бұл проблеманы шешу үшін қаражат бөлінбекші. Әкімдік қаншалықты үйіп төгіп берген уәдесінде тұратынын уақыт көрсетеді. Ал әзірге тұрғындарға колонкадан су тасып, күзде балшық, қыста қар кешіп жүре тұруларына тура келеді. Асылбек Тойбек, Данияр Омар, Ботагөз Қайырбекова, Алматы телеарнасы, Нұрсұлтан. Ел болам десең, бесігіңді түзе. Алматыда жаңа оқу жылына дейін шаһардағы соңғы балалар үйі жабылған болатын. Мақсат ата-ананың қамқорынсыз қалған жеткіншектерді қанат астына алып, мегаполисте жетімсіз орта құру. Осылайша бұрын интернаттарда тәрбие алғандар қаладағы халықаралық сос балалар ауылына көшірілді. Қазір бір отбасында ұйыған бұл жасөспірімдердің тағдыры қалай болып жатыр? Біздің арна тілшілері біліп қайтқан болатын. Толығырақ Аяулым Көлжігіттің бейнематериалында. Тағдыр тауқыметіне ұшыраған жеткіншектерді ел қатарлы азамат етіп тәрбиелеуісі бүгінде жаңа көзқарас заманауи үлгі бойынша жүзеге асырылып келеді. 2006 жылы басталған бұл үрдіс бүгінде мәресіне жетті десек артық емес. Ол кезде қалада үш сәбилер және бірнеше жетімдер үйі болса, қазір ондай бірде бір мекеме қалған жоқ. Биыл тамыз айында соңғы балалар үйі жабылып, онда тәрбие алған 27 жеткіншек сос балалар ауылына қоныс аударды. Когда наш фонд начинал проект «Казахстан без сирот» в 2006 году, 2006 жылы жетімдерсіз Қазақстан жобасы бастағанда еліміздегі балалар мекемелерінде 19800 тәрбиеленуші болған. Ал бүгінгі таңда бұл көрсеткіш шамамен 4000 баланы құрап отыр. Яғни 15 жыл ішінде балалар үйіндегі жеткіншектер саны 5 есеге азайып, жақсы нәтижеге қол жеткіздік. 13 жасар Алена бұл отбасына наурыз айында келген. Қазір балалар ауылында жаңа ата-анасы және тағдырлас бауырларымен тұрып жатыр. Жанұяда барлығы 7 бала. Өздерінің жеке бөлмелері бар. 8-ші сынып тоқитын қаршадай қыз үйінің үлкен екен. Өмір тәлкегіне түскенімен жанына жақын жандарды кезіктіргенін бақыт деп санайды. Они живут вместе со мной. Уақыт өте келе олар менің отбасым екенін түсіндім. Бір-бірімізге қатты үйренісіп, бауыр басып қалдық. Ұзақ уақыт осы кісілердің қасында болып, мен шын өмірде жанұяның не екенін ұққандаймын. Олар менің жақындарым айналды.
Осылай жанұялы болған балалар қазір бір-біріне аға әпкеде байрандай ұйып отыр. Мұнда қатып қалған заң жоқ. Балалар еркіндігіне шектеу қойылмайды. Бірақ отбасылық татулыққа ерекше көңіл бөлінеді. Бұл отбасының дәстүрі бойынша кешкі асты барлығы бірге дайындайды. Мұғалім үйге берген тапсырманы балалар орындаған соң аналарына ас әзірлеуге көмектеседі. Үлкендері көкөністерді ашып, турай бастаса, кішілері үйдің тазалығына кірісіп кетеді. Осылай ата-аналары балаларын тәртіпке үйретіп, жанұялық жылулық сезіндіруде. Елімізде 1997 жылы Сара Алпыс қызының бастауымен ашылған бұл мекеменің ата-анасыз балаларға пана болып келе жатқанына 25 жылдың жүзі болған. Мұндағы жеткіншектерді бауырына басып, аналық махаббатын сыйлап жүрген Жанар Ілияс алғашқыда психолог қызметін атқарған. Көп балалы болсам деген арманын тек биыл жүзеге асырыпты. Күнде ертең-ертеңмен тұрамыз, үйімізді жинаймыз, бәріміз ушы болып жүріп, әйтеуір тамағымызды ішеміз, ертең асымызды ішеміз. Біреусі тұрып, мама, мен бүгін қашы жасайым дейді. Ертең мен бәленше жасайым, түгінше жасайым деп өздерінің сондай. Енді балаға қой деп айтпайсың. Олар деген өмірде үйрену керек. Қазір бұл мекемеде 100-ге жуық бала бар. Оларды биологиялық ата-аналары және өзге жұптар балалар мен отбасын қолдау орталығы арқылы асырап алуына болады. Бүгінде СОС балалар ауылы Нұрсұлтан және Теміртау қалаларында да ашылып, барлығы 192 жеткіншек тәрбиеленуде. Аяулым Көлжігіт, Сағынтай Мұңайтпасов, Алматы телеарнасы. Қазақстан Республикасы сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл агенттігінің төрағасы Алик Шпекбаев Транспаренси Қазақстан қамқоршылық кеңесінің мүшелерімен кездесті. Қалалық сервистік антикор орталығында өткен жиында халықаралық ұйымдардың өкілдеріне еліміздің сыбайлас жемқорлыққа қарсы саясатының негізгі ережелері таныстырылды. Атап айтқанда, жемқорлыққа қарсы реформалардың 3 пакеті және агенттік жұмысының нәтижелері айтылды. Мекеме төрағасының айтуынша, халықаралық стандарттарды кешенді және толыққанды енгізу мәселесі президент реформалары аясында белсенді түрде іске асуда. Келесі жылдан бастап жалпыға ортақ декларация енгізіледі. Бірінші кезе мемлекеттік қызметкерлерге қатысты болмақ. Яғни қандайда бір мемлекеттік басқарма басшысын өз парменіндегі қызметкердің жемқорлығы үшін тәртіптік жауапкершілікке тарту мәселесіне баса назар аударылады. Онымен қоса мемлекеттік мекемелердің ашық түрде жұмыс істеуін қамтамасыз етеміз. Өзге жаңалықтар. Алматы облысында Қазақстан Республикасы әуе қорғаныс күштерінің әскери бөлімдері ауқымды арнайы тактикалық жаттығулар өткізуде. Үш күн бойы жауынгерлер ақауы бар әскери техникалармен көліктерді жөндеп, ұшақтарды апатты жағдайда жылдам қалпына келтіру әдістерін пысықтайды. Толығырақ келесі бейне материалда. Әскери бөлімдердің қойылған тапсырмаларды орындау қабілеттілігін анықтауға негізделген жаттығу үш кезеңнен тұрады. Ең алғашқы кезеңде отан қорғаушылар қауіпсіздік шараларын қатаң қадағалай отырып, ЗИЛ, УАЗ, КАМАЗ секілді әскери көліктердің ақауын белгіленген уақытта түзетті. Бір тәулік ішінде біз 5 автомобиль техникасын жөндеп және тез арада алып шығуымыз керек. Сондай мақсаттамыз. Сварщик болады бізде, автомеханик, сосын аккумуляторщик болады бізде, дезинфекторщик, машина келген кезде ең алдымен дезинфектор жасайды. Шапшаңдықпен жылдам шешім қабылдауға үйрететін бұл тактикалық қимылдар жазық далада өтті. Сарбаздар жаудан қорғану мақсатындағы атыс шабысқа дағдыланып, ұрыс болған жағдайда бұзылған жолдарды жөндеу тәсілдерін игерді. Сондай-ақ, үшінші кезеңде жауынгерлер ұшу-қону алаңдарында басқарылмайтын авиациялық зымырандарды тексеріп, зеңбіректерге арналған оқ-дәрілер мен жарылғыш заттарды қолдануды үйренді. Впервые у нас за период. Оқ-үйрету жаттығулары 5-10 жыл сайын ұйымдастырылады. Бұған дейін тұрақты бір жерде өтетін. Осы жылы әуе қорғаныс күштерінің бас қолбасшылары бекіткен даярлық жоспарға сәйкес 280 шақырымды жауынгерлер қажет құрал-жабдықтар мен авиациялық зақымдау құрылғыларын алып жүріп, тиісті әрекетті орындауы қажет. Жаттығу жасап жатқан 3 бөлім осылай 15-20-ға жуық рейс жасайды. Жыл сайын жоспарлы түрде өтетін әскери шараны биыл әуе қорғаныс күштерінің бас қолбасшысының орынбасары полковник Мұратжан Жұмағазиев басқарды. Оның сөзінше, әуе ұшақтарын жөндеу мақсатында 2019 жылы авиацияның өндірістік фронтындағы цехының базасында ұшу
аппараттарына қызмет көрсету және жөндеу бойынша сервистік орталық ашылған. Сол жерден оқудан өткен мамандар бүгінде жаттығу барысында алған білімін көрсетуде. Мы проводим учения. Осындай жаттығуларды ел өңірлерінде жыл сайын өткіземіз. Осыған ұқсас жаттығулар өткізу барысында жеке құрамда үйретеміз. Күнделікті өмірдегі тәжірибе барысында олардың қабілеттілігін жетілдіруге дейін апарамыз. Сонымен қатар Қазақстан Республикасының әуе қорғаныс күштері бөлімдерінің материалдық техникалық қамтамасыз ету жағдайын және қойылған тапсырмаларды орындау қабілеттілігін анықтаймыз. Тактикалық жаттығуларға барлығы 100 жауынгер және 50 бірлік әскери техника қатыстырылды. 26-42 күні әскери шаралар аяқталатын болады. Аяулым Көлжігіт, Елқынжан Әшімжанов, Алматы телеарнасы. Димаш Құдайберген Джеки Чанның жаңа фильміне саундтрек орындады. «Авангард» деп аталатын жаңа кинотуынды 30-шы қыркүйекте қалың көрерменге жол тартады. Бұл туралы бүкіл әлемге әйгілі отандасымыз өзінің Инстаграм парақшасында хабарлады. Су жаңа туындының премьерасы Сингапурда өтеді деп жоспарланған. Құрметті көрермендер, бүгінге келіп түскен ақпараттар легі осымен тәмәм. Алда орыс тіліндегі жаңалықтар топтамасы. Онымен әріптесім Диас Махамбетов таныстырады.